Ақтөбеде ірімшіктен крем жасап шығаратын кәсіпорын іске қосылды. Дәмдеуіш таған даярлайтын Қазақстандағы бірден бір өндіріс ошағының өнімдерін дайын күйінде және қоспа түрінде де қолдануға болады. Ең бастысы, Ақтөбеде жасалған өнімнің бағасы сырттан әкелінетін осындай тауарлардан 3 есе арзан. Бірегей жобаның бастапқы жұмыс барысын осы өңірдегі тілшіміз де бағамдап қайтты. Өңірдегі ірі сүт өндіру зауыттарының қызметкерлері жаңа өндіріс цехын іске қосу үшін көп ізденіп еңбектенді. Автоматтандырылған неміс технологиясы келініп, өткізу нарығы зерттелді. Сонымен қатар жаңадан 30 жұмысшы алынды. Провели модернизацию завода. Зауыт қондырғыларына бір қатар жаңғырту жұмыстарын жүргізіп, еуропалық қосалқы бөлшектер пайдаланды. Біз ең алдымен сапалы әрі қауіпсіз өнім шығаруды мақсат тұтамыз. Ресей нарығы біз үшін қосымша пайда табудың көзі. Экспортқа шығу басты міндет. Осы мақсатта кәсіпорын барлық талаптарды қатаң сақтайды. Жаңа желіні жүргізуге миллиард теңгедей қаржы жұмсалды. Оның тең жартысы кәсіпорынның өз қаражаты, ал қалған қажеттілік даму қоры арқылы. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қаржыландырылды. Ірімшіктен жасалған кремнің дәмін алғаш болып жергілікті тұрғындар татып көрді. Татымды тауар жуырда Астана, Алматы, Шымкентке жөнелтіледі. Онан соң көршілес елдің Орынбор облысына саудаланады. Аталған компания бүгін халықаралық сертификатқа қол жеткізді. Енді бізге Ресей нарығы ашылады. Біз негізінен жұмсақ ірімшіктің бірнеше түрін және йогурттар жібереміз. Қазіргі таңда кәсіпорынның батыс өңірде баламасы жоқ. Жаңа өнім түрі сырттан әкелінетін тауардан 3 есе арзан. Дайын өнім зертханада мамандардың мұқият тексеруінен өтеді. Содан кейін барып сауда сөрелеріне шығарылады. Фариза Шамши, Камбар Бекенов, Елена Устимович, Айнадин Молдабеков, Ақтөбе 24 KZ.